Қазақстандықтардың депозиттегі қаржысы 14 триллион 700 миллиард тенгеге жеткен. Яғни не бәрі үш ай ішінде қаражат 1 триллион қартып отыр. Мәселен, жыл басында депозиттік шоттардағы ақша 13 триллион тенгенің айналасында болса, маусым айында 13 триллион 700 миллиард тұқыраған бұл өсім депозиттерге кепілдік беру қорының депозиттер бойынша ұсынатын ең жоғары мөлшерлемені көтеруіне байланысты болып отыр ұлттық банк дерегінше қаражаттың басым бөлігі төрт банктың шоттарында сақталған